Майылғиян Маңғыстаудың мәртебелі тұрғындары мен меймандары кеш жарық телеарнаның тікелей эфирінде мәміле хабары. Өңірде жаз айы басталысымен үлкен даулы мәселеге айналатын проблемалардың бірі бұл ауыз су тапшылығы. Мәміле хабары дәл осы тақырыпта сұхбат құрады. Студиямызға келген спикерлер бар. Таныстырып өтейін. Жаңаөзен қаласы әкімінің орынбасары Ізғалиев Берік Қабылұлы, сондай-ақ Мұнайлы аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдар бөлімінің басшысы Кенжалиев Бейсен Аманғалиұлы, сондай-ақ Каспий жылу су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорынның бас инженері Ермұхамбет Мұрат Мелісұлы. Құрметті мырзалар, студиямызға қош келдіңіздер. Ауыз су тапшылығы қашан жойылады тақырыбында сұрақтарымыз бар, жауапты естігіміз келеді. Олай болса, тақырып бойынша дайындалған бейне үзік бар, зер салайық. Су тіршілік көзі, алайда облыс аумағының кей жерлерінде судың жетіспеушілігі сезіліп отыр. Әсіресе жаз айында қатты байқалады. Ақтау қаласының төменгі шағын аудандарының тұрғындарынан шағым көп. Күндіз су келгенмен қысымы төмен, ал түнгі уақытта тіршілік көзі тіптен жоқ. Ақтауға күніне 47-48 мың текше метр су керек, бірақ қазір беріліп отырғаны 40-42 мың куб. Осы жетіспеушіліктің орнын толтыру үшін Маектің су дайындау қондырғысында жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Жаңарту жұмыстарынан соң зауыт қалаға қазіргідей 40 мың емес, 52 мың куб су таратады. Су проблемасы Мұнайлы ауданында да өзекті. Бұл Атамекен ауылының Атамекен көшесі. Бір көшеде 30-ға жуық үй бар. Ауыз судың азабын тартқан жұрттың бұлай наразылық танытуы бекер емес. Тұрғындар 3 айдан бері қара суға жарымай келеміз дейді. Күннің ыстығында тіршілік нәрінсіз отыру әсіресе қарияларға қиын соғып тұр. Жағдайымызды айтып барғанда шенеуніктерден емес, табанымыздан тозған табалдырықпен қайта-қайта қағылған есіктен ұяламыз дейді жұрт. Былтыр жазда жақсы келді. Сонан бері суға жармадық. Әне береміз, міне береміз дейді, қарап атырымыз дейді. Айтатындар өтірік бізді алдап шығарып жібереді. Өтірік айтады, ара траншейді қазғанда бетіп қалыпта, сонан су көтерілмейді дейді. Енді бірді айтады, теңіздегі шілденің уағындай, теңіздің суымыздай, маяқ су оралмай жатыр дейді. Екінші, тағы бір келгенде крандарыңды біреу жауып кетті дейді. Өтірік алып кранды толтыра шұңқыра түсіп отыр. Кім жатсын ол кранды? Воды нету. Приходится. Сусыз отырғанымызға бірнеше айдың жүзі болды. Жаз басталса көретін күніміз осы. Суды тасып ішіп отырмыз. Бұл мәселені қашан қалай шешілетін бізге жауаптылар айтса. Тіршілік нәрінің жетіспеушілігіне не себеп? Облыстағы өзге аудан қалалардағы ахуал қалай? Талқылайық. Облыс аумағындағы әрбір елді мекендердің тұрғындарының көкейінде көптеген сауал бар. Кейбір сауалдардың жауабын бүгін білеміз. Олай болса, сұхбатымызды басталық. Ең алдымен Мұрат Мелісұлы, өзіңізге қойғым келеді. Облыс орталығынан бастайық, әуелі Ақтау қаласынан. Облыс орталығында жаңа бейне сюжетте айтылды. Су кестемен беріле бастады, қысым төмен. Кейбір пәтерлерде, көп қабатты тұрғын үйлердің тіпті түнгі мезгілде су атымен болмай қалады дейді. Енді бұған бір ғана себеп жаңағы Маекте болып жатқан жөндеу жұмыстары дей аламыз ба? Дей аламыз. Оған біз қазіргі таңда жаңада айтып өтті ғой. Қала бойынша 40-42 мың куб су түшіп беріп тұр Маек газаттан бұрын. Біз соны қаланың орталық сумен жабдықтау 4-ші, орталық сумен жабдықтау торабы 3-ші дейді. Ол 3-ші торап 22-ші микрорайонда. Ол тәулігіне қалаға 23 мың куб су береді. 4-ші торабымыздан қалаға тәулігіне 12 мың куб су қалаға береді. 2,5 мың куб Ақшұқыр елді мекеніне. Сосын Мұнайлы водовозбен тасуға 500 куб. Сосын 39 километрді тауық ферма деді. Оғанда күнне жоғамен
50 кубтай су береміз күніне. Сондықтан қазіргі таңда біз халықтың тұтынысы көптігінен сағатына біздің 4-ші торапта сағатына 1000 кубқа дейін су кетеді. Но бізге су тұщыту Казатомпром Маектің беретіні тұщытып берген 600 куб сағатына береді. Сондықтан бізде су жетіспеушілігі болады. Сондықтан біз шектеу графикпен береміз. Таңғы сағат 6-дан сағат 11-ге дейін қысымды 7-ге дейін көтереміз. Сол мезгілде жоғарғы этажды үйлердің барлығына жетеді. Одан кейін судың уже запасы азайғасын, біз уже давлениені 5-ке дейін түсіреміз. Ол 5-ке дейін түскенде ол 5-ші этаж, 6-ші этажда да су болу керек. 5-6-ға жетеді, одан кейін уже давление түседі, мүлдем жоқ болып қалады. Сосын кешке дейін біз тағы суды запасын жинаймыз. Кешке 6-тан қазір осы мезгіл судың давлениесі 7-ге көтерілді, сағат түнгі 11-ге дейін. Одан қала берсе графикпен көгалды суару жұмыстары түнде сағат 12-ден таңғы 6-ға дейін көгалға су алады, су поливкалар жүреді. Әрі су жинап таңертең 6-та тағы көтеруіміз керек. Сондықтан біз қысымды азайтып тұрғанымыз себебі сол. Қазіргі таңда 40-42. Сол енді бұны Маек Казатомпром мекемесінің су тұщыту қазандықтарының жоспарлы жөндеу жұмыстарына байланысты енді болашақта 15-ші июньнан кейін жұмысқа қосамыз деген жоспарлары бар. Содан кейін судың көлемі көбейсе, қазірге қарағанда енді шешіліп қалуы мүмкін ғой, мәселе. Біраз жақсы болады деп біз үміттенеміз. Дегенмен енді ол уақыттың еншісінде. Енді өзіңіз айтып отырсыз ғой, енді сағаттап судың қысымын жоғарылатамыз, бірде баяулатамыз деп отырсыз. Бұл жерде енді КЖС мекемесі үнемдеу жағын ойлап отыр ғой, үнемдемей барлығын бір уақытта беріп қалсақ, сусыз қалуымыз мүмкін ба? Сусыз қалуымыз мүмкін. Су болмайды. Бізге су жабдықтау торабымыз бар, соған суды жинақтаймыз. Ол жерде запас жинайтын камералар бар. Соның ішінде су болмаса, біздің мына насостарымыз жұмыс істемейді, қалаға су бере алмай қаламыз. Оның минимальный запасы ішінде 4000 куб болу керек. Сонсыз біз мүмкін емес ешқандай су беру. Оның үстіне қазір техникалық суда ешқандай не жоқ. Техникалық су жетіп тұр. Но қазіргі таңда жаңа микрорайондарда техникалық судан жоқ, оның іші несі бар, әсері бар. Мысалы, техникалық су жоқ қой, мысалы, жаңа микрорайондар барлық ауыз сумен. Одан қала берсе, бұрынғы ескі микрорайондарда көбі, мысалы, ауыз суға, бұрын шомылу, ваннаға неге санузылдарды барлық техникалық суды пайдаланды ғой кезінде. Қазір олардың көбі ауыз суға өтіп кеткен. Оның да үлкен әсері бар деп айтуға болады. Енді халық санының көбеюі де әсер етеді деп отырсыз ғой бұл жерде. Сосын жаңа құрылыстардың боялуы, оларда енді су тұтынып жатыр. Оларда расход, оларда да бар. Сосын қазіргі таңда қазір біздер қысқы дайындық жұмыста жүріп жатыр ғой. Соған міне қаланың ішінде гидравликалық сынақтан өткіздік жылу құбырларын. Қазір көп үйлерде мысалға суға деген шектеулі бар. Оларда енді қиыншылық әкеліп тұр ғой тұрғындарға. Қыстың қамын жазда ойлап кеттіңіздер, бастап кеттіңіздер. Бастап кеттік. Жақсы. Енді көкейде бір ғана сауал. Жоспарлы деген жөндеу жұмыстары бұл зауыттың неліктен жазғы мезгілде жүріп жатыр деген көпшіліктің көкейінде сауал бар. Енді бұл сұрақтың жауабы да бүгін белгісіз болып қалар. Енді зауыттың ресми өкілі де студиямызда жоқ. Енді шақырту жолдадық, белгілі себептерге байланысты ортамызда жоқ. Енді кезекте Бейсен Аманғалиұлы, жаңа ғана сюжетте өзіңіз көргендей, мұнайлықтардың жыл сайынға жауыр болған мәселесінің бір осы ауыз су ғой. Енді өзіңіз де жақсы білесіз, жыл сайын жаз басталысымен аптабыстық, одан бөлек су таситын көліктердің маңында ұзын сонар кезек. Жаңағы сюжеттегі
қариялардың уәжімен келісесіз бе өзіңіз? Жалпы енді қысқаша бір алғы сөз ретінде айтайын. Біздің ауданда ауыз сумен тұрақты қамту үшін тәулігіне 35 мың куб су керек. Ал біздің қазіргі алып отырған суымыз 12-13 мың. Есептей берсеңіз болады, жарысына да жетпейді. Біздің ауданда негізгі сумен қамтамасыз ететін бұл Каспий су заводы. Осы заводтың беріп отырған тәулігіне осы 12-13 мың суы бізде жаңа айтып отырған тек кестемен және тасымалмен беруге ғана жеткілікті. Егер кестемен беріп есептейтін болсақ, біздің аудан енді 90% орталықтандырған ауыз су құбырымен қамтылған. 100-деген шақырым ауыз су құбыры бар. Бірінші кезекте ауыз су құбырының бойын толтыру керек сумен, одан ары қарай тұтынушыға жеткізу керек. Енді осы мәселелер келген кезде жаңа айтып отқан 3 сағаттан аспайтын уақытта бітіп қалады. Сөйтіп тұрғындарға ол уақытта үйінде болмауы мүмкін, су жинап алатын, жұмыста болуы мүмкін, болмаса жаңа айтып отырған шеткі шағын аудандар қысымның төмендігіне жетпей қалу жағдайлар бар, оны мойындаймыз. Соған байланысты біздің қазіргі ұстанып отырған ұстанымымыз нақты, ол жаңа ауыз суды тасымалмен жеткізу. Бізде тасымал бойынша мәселе жоқ. Қазір таңда бюджеттен қаржы бөліп, жаңадан 20 ауыз су тасымалына арнайы техника сатып алдық. Өзімізде бұрыннан жұмыс жасап жатқан 20 водовозымыз бар. Қосымша ауылдың жеке кәсіпкерлері бар, су тасымалдаушы. Осылардың барлығын қосқанда бізде қазір ауылдарда тасымалда 50-70 водовоз жүр желіде. Бізде тапсырыс берілген кезде бір күн, 2 күннен асырмай құйып береміз. Бір жағдайлар болып, техника жарамай қалып, болмаса тағы бір жағдай болған кезде бір максимум дейміз 3 күнге созылуы мүмкін. Біз қазір таңда орта есеппен 2 күннің ішінде тапсырысты орындап отырмыз. Сондықтан біз тұрғындарға айтарымыз, жаңа айтып отырған ар жағында су көлемінің жетіспеуіне байланысты құбырмен жеткізу мүмкін емес. Біз тасымалмен жеткізуді мойнымызға алып отырмыз. Енді сол көлемді ұлғайту мақсатында жұмыстар атқарып отқан боласыздар, жоспар. Енді жаңа айтып отырған біздің негізгі сумен қамтамасыз ететін Каспий су тұщыту заводы, олардың жоспары қазіргі таңда барлық су тұщыту қондырғыларын жаңарту жұмыстарын жүргізіп отыр. Негізгі жоспары осы биылғы маусым шілде айында 24 мыңға дейін көтеру жоспарларында бар тәулігіне. Осы 24 мың су өндіретін болса, соның 17 мыңын мұнайлы ауданына беруге дайын. Қазіргі таңда осылай келісім бар. Одан бөлек біздің мына Ақтау құйылыс техникалық суы бар. Бұрын Ақтауға келіп тұрған. Осы судың бойынан, Баянды ауылынан су тұщытатын мембраналарын іске қосып отырмыз. Қазір тәулігіне 1000-дық жұмыс жасап тұр. Одан бөлек тағы да 3000-дық жалпылама 4000 тәулігіне су тұщыту мәселесі қазір қондырғылар қондырылып отыр. Егер барлығын есептейтін болсақ, тәулігіне 21 мың суға дейін жетеді. Осылайша белгілі бір дәрежеде шешуге болады, бірақ жаңа айтып отырған бұл да түпкілікті мәселені шешпейді. Былтырға көрсеткішті қарайтын болсақ, ең көп алған суымыз 14400 екен. Былтыр. Одан артық Каспий су тұщыту заводы бізге су бермеген. Ең максимальный бергені шілде айында берген 14400. Рекордтық көрсеткіш дейсіз ғой. Соны биыл 17 мыңға жеткізуге жұмыстанып отырмыз. Одан бөлек өзіміздің су тұщыту мембраналарын қосқанда 21 мың болады. Енді аудан халқы, ауданға қарасты түгел ауылдар толығымен су құбырымен жабдықталды ғой, қазіргі күні? 90%-ға. 90%-ға. Орталықтандырған ауыз су құбырымен қамтылып тұр. Ал енді сол құбыр арқылы берілетін судың кестесі қалай болып жатыр қазір өзі? Кестесі бар, әр ауылға аптасына 2 күннен бөлініп қойған. Маңғыстау ауылында көп пәтерлі үйлерге тұрақты беріліп тұр. Себебі оның жаңа барлық үйге тұрмысқа қажетті барлық үйдің ішінде орналасқаннан кейін керек жарақтың барлығы оған тұрақты беріліп тұр. Қалған жер үйлерге басқа ауылдардың барлығына аптасына 2 реттен кезектен беріліп тұр. Арнайы уақыты бар. Әлеуметтік желілерде ұдайы жариялап отырамыз. Бірақ жаңа айтып отқан судың көлеміне байланысты өзгерістер болуы мүмкін, оны ескертеміз міндетті түрде. Егер өзгерістер болса, дереу хабарлауға тырысамыз. Сонымен бірге ауыл бойынша әрбір ауылдың өзінің жауапты мастерлері бар суға. Солардың байланыс телефондары барлығы тұрғындарға жақсы таныс. Кез келген уақытта звондап сұрауына болады. Одан бөлек жаңа қызу желі ашып қойдық. Енді жағдай кішкене күрделі ғой. Әкімдік тарапынан да өзіміздің қызу желіміз бар. Арнайы маманның телефонын беріп қойып отырмыз. Аптасына 2 рет дедіңіз. Сонда бір аптаның ішінде тұрғындарға құбыр арқылы 2 күн үздіксіз келеді деген сөз бе? 2 күннің ішінде де белгілі кесте бар ма? 2 күн үздіксіз емес, белгілі кестемен 3 сағат, 4 сағаттан аспайды берілетін су. Жақсы. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Ауыз су тапшылығы
қашан жойылады тақырыбында сұхбат құрып тұрмыз. Хабарласыңыздар, ой, пікір, ұсыныс, сауалдарыңыз болса 30-30-08 студиямыздың тікелей байланыс телефоны, Ақтау қаласының коды 87292. Сондай-ақ студиямызға 150 мыңнан астам халқы бар Жаңаөзен қаласы әкімінің орынбасары Берік мырзаны да шақырдық. Енді Жаңаөзенде де жағдай мәз емес қой, Берік мырза, кестемен беру бұған дейін де Жаңаөзенге тән, қазір жағдай қалай болып жатыр? Өзгеріссіз бе әлі сол күйі ма? Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Халық санда бізде оң динамика бар. Жыл сайын 2,5-3 мың адамға қаланың халқының саны артып келе жатыр. Қазіргі уақытта 157 мыңға жеттік. Ауыз су проблемасы біздің қаламызда да бұрыннан бар, жаңа сіз дұрыс айтып өттіңіз. Енді мына көршілес Ақтау қаласы, Мұнайлы аудандары Каспий теңізінің суын тұщыландыру арқылы сумен қамтамасыз етілетін болса, бізде сумен қамту схемасы сәл басқашарақ. Бізге екі көзден су келеді. Бірінші сонау 1000 шақырым жерден Еділ өзенінің Қиғаш деген саласы бар. Сол саласынан су келеді. Бұл осы Жаңаөзен қаласына келетін судың 75%-ын құрайды. Екінші 25%-ы қаладан 50-60 шақырым жерде орналасқан Түйесу, Сауысқан деген жер асты артезиан сулары. Осы екі көзден су алу бізге жыл сайын осы суды жеткізетін мекемелермен шарт отырамыз. Еділ суын магистралдық су ағызғысы деген мекеме жеткізсе, Түйесу, Сауысқанның суын су өндіру тасымалдау басқармасы жеткізеді. Жалпы биылға жоспар 9.800.000 текше метр су Жаңаөзен қаласына жеткізілу керек. Ал енді қазіргі қала халқының санын, су тұтыну нормативін басшылық қалсақ, бұл көрсеткіш 12 миллион текше метрдің шамасында болу керек. Яғни Мұнайлы, Ақтау сияқты судың жетпеушілігі бізде де бар. Оның енді тәулікке бөлген кезде біз осы жаз айларында тәулігіне осы жоспарға сәйкес 32 мың текше метр су алуымыз керек, келісім шартқа сәйкес. Ал қазір нормативке сәйкес керегі 40-42 мың бізге. Яғни 10-12 мың текше метр судың жетіспеушілігі бізде де бар. Сол себептен біз мәжбүрміз кестемен суды реттеп беруге. Жаңа бар суды түгел беріп тастасақ, біз барлық қазандықтарымызды сарқып аламыз. Оның орнын толтыру, қаладағы жалпы ұзындығы 715 шақырым құрайтын су құбырлар жүйесі бар. Оның үшін толтыру деген белгілі бір уақыт алады. Сол себептен біз қазандықтарды сарқып алмас үшін, су желілерінің бойын босатып алмас үшін осындай кестемен береміз. Енді біз осы күні кешеге дейін суды бекітілген кестеден артығырақ беріп келдік. Ауа температурасына сәйкес, су қорымыздың мөлшеріне сәйкес. Бірақ енді бүгіннен бастап біз жеке тұрғын үй секторын 6 сағат су беруге, ал көп пәтерлі тұрғын үйлерге 18 сағат су беру режиміне өттік. Мысалы, қалада 262 көп пәтерлі тұрғын үй бар. Оларға таңғы сағат 5 пен түнгі сағат 11, яғни 23:00-дің арасында 18 сағат бойы үздіксіз су береміз. Давлениесін жеткізіп. Ал жер үйлерді біз 3 секторға бөлдік. Себебі қаланың аумағы үлкен, барлық жер үйге бір мезетте жеткілікті қысыммен су беру мүмкін емес. Сол себептен біз таңғы 6-дан 12-ге дейін қаланың бір бөлігіне береміз. 12-де ол жақты жабамызда, 12-ден кешкі 18:00-ге дейін екінші бөлігіне береміз. 6-да ол жақты жабамызда, кешкі 6-дан түнгі 00-ге дейін, яғни 6 сағат бойы үшінші бағытқа береміз. Біз енді осы жергілікті мамандармен ақылдаса отырып, осындай режимді таңдадық. Және күнделікті таңертең сағат 9 бен 9:30 арасында біз әлеуметтік желіде осы судың балансы, өткен күні біз қанша су алдық, қалай бердік, бүгінгі режим қандай болады, соның барлығын халыққа ашық түрде түсіндіріп айтып отырмыз. Бірнеше рет осы әлеуметтік желіге тікелей эфирге де шықтық. Не себептен біз бұлай жасауға мәжбүрміз? Енді кейбіреулер ойлайды, кейбір тұрғындар, неге бермейсің, неге мен жұмыстан келген уақытта су болмайды деген талап қояды енді. Бірақ ол тұрғындардың барлық қажеттілігін бір мезетте қанағаттандыруға техникалық судың қорына сәйкес мүмкіндік жоқ. Енді осы кездесудің тақырыбы мәселе қалай шешіледі деп тұрмыз. Оның енді бірден бір көзі мына өндірілетін ауыз судың көлемін көбейту арқылы ғана. Оның бірден бір жолы мына Жаңаөзен қаласын кешенді дамытудың
2019-2025 жылдарға арналған үкіметпен бекітілген жоспары бар. Осы жоспарға сәйкес кендірлі жерінен тоқмақ мүйісінен өнімділігі тәулігіне 50 мың текше метрді құрайтын су тұщыту зауытын салу жоспарланған. Осы зауыттың техникалық экономикалық негіздемесін Өзенмұнайгаз компаниясы қаржыландырып, осы сәуір айының 8-ші жұлдызында оң қорытындыны алдық. Енді бірақ бұл зауытты салуға да қыруар қаражат қажет етіледі. Және біршама уақыт керек. Себебі зауыт қаладан 105 шақырым жерде салынады. Қалаға дейін 105 шақырым магистралдық су құбыры тартылу керек. Оның бірталай коммуникациясы бар. Ең бастысы бұған инвестор табу мәселесі бар. Бірақ енді кешен жоспарға сәйкес бұл жұмыстарды қаржыландыруды Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамына жүктелген. Қазіргі уақытта енді осы компаниямен осы қаржыландыру мәселесін шешу жағы пысықталуда. Қателеспесем, осы зауыт салу мәселесі 2 жыл бұрын басталған, иә? Иә, бұл 19-шы жылы кешенді даму жоспары бекітілген кезде енді содан бастап техникалық, экономикалық негіздемесін жасауға кірістік. Бұл енді жұмыста белгілі бір уақыт талап, қаражат талап етеді. Оның Өзенмұнайгаз қаржыландырып, Қазнепе инженеринг мекемесі ТО-ны жасап, мемлекеттік сараптаманың қорытындысын алдық. Бірінші құжат, ең негізгі құжат қазір қолымызда бар. Енді осы құжаттың негізінде арғарай зауыттың жобалық сметалық құжатын жасау және құрылыс монтаж жұмыстарын жасау жүргізіледі. Оны енді қаржыландыру, жаңа айтып өттім, Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамына жүктелген. Біздің енді қазіргі міндетіміз бар суымызды үнемді пайдалану, тиімді пайдалану және тұрғындарға күнделікті біздің түсіндіріп отырғанымыз мүмкіндігінше су қорын жинақтап алыңыз. Қазір енді жер үйлерде технический мүмкіндік бар, насостың түрі бар, резервуардың түрі бар, ерінбей бір қаражатты шығарып, суды жинақтап алуға мүмкіндік жасау керек азаматтар. Себебі, мысалы, Еділ өзенінің суын жеткізетін құбыр салынғанына 40-50 жыл болған. Ол да қазір ескіріп тұр. Ол кез келген жағдайда апаттық жағдай орын алып, қалаға су келу тоқтап қалуы мүмкін. Қазір үйден де айырылып қалуымыз мүмкін. Сол кезде азаматтардың белгілі бір қоры үйлерінде болу керек. Сол себептен біз ұдайы осы түсінік жұмысын жүргізіп келе жатырмыз. Нәтижесі жоқ емес. Қазір мына жер үйлерде тұратын тұрғындардың көпшілігі осы резервуарға өтті. Және біздің бір айтатынымыз, тағы да айтамыз, мына жасыл желектерді суаруға мейлінше суды үнемдеу технологиясын қолдану, яғни тамшылата суару. Суды сарылдатып қара жерге ағызып қойған, мынадай судың тапшы жағдайында былай қарағанда обал. Жасыл желекке де су керек, бірақ соны үнемдеудің жолы практикада бар, ол тамшылатып суару. Біз мысалы қаламыздың жасыл желектерінде тамшылатып суаруға кезең-кезеңін өткізіп жатырмыз. Дәл солай тұрғындарды осылай суды үнемдеуге, көшуге біз ұдайы шақырамыз. Енді ортақ пікір осы тұрғындарға айтарымыз дәл осы болар. Енді суды үнемдеу, судың да сұрауы бар деген тәмсілді қазақ бекер айтпаған. Енді жаңағы Берік мырза айтып өткендей, егіндікке, мал шаруашылығына пайдаланатындардың да қатары көбейеді. Әсіресе жаз мезгілінде де суға сұраныс артады ғой. Енді қателеспесем, Мұнайлы аудандық әкімдігі дәл осы құрылысқа, я болмаса егінге, шаруашылыққа қажетті су керек болса, бір нүктені айтқан болатын. Иә, Бейсен мырза? Иә, жаңа айттым ғой мен, Каспий су зауытынан су аламыз, одан бөлек басқа су көздерін іздеп, қазір мына Каспий жылу су арнасының жаңа 4-ші торабынан біз тәулігіне 500 метр куб су беру бойынша гусак ашып қойдық. Ол мына Басқұдық ауылын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Тәулігіне 500 куб. Енді кем дегенде бір күніне 100 водовоз су жерден су алып отырмыз. Одан бөлек мына Атамекенде жаңа суда мәселе бар ғой. Қысым болмағаннан кейін көп жерге бармайды. Біз сол үшін айтып отырмыз. Біз құбырмен қамтамасыз ету мүмкіншілігі шектеулі бізде, бірақ жаңа тасымалмен жеткізіп беруге арнайы мүмкіндігіміз бар. Сол Атамекеннен де ашық қойып отырмыз. Арнайы Ақтау тұрғын үй дейтін мекемеден келісіп, ол жерден де тәулігіне 500 метр куб су алуға гусак ашық қойдық. Водовозбен тасымалдауға. Бірақ енді елдің бәріне бірдей жаңа ауыз су емес, қосымша жаңа айтып отқан егінге, құрылысқа, басқа да шаруашылықтарға техникалық су керек. Осыған байланысты Батыр ауылынан, Қазтрансойлдың құбырынан тәулігіне 350 метр куб су алатынға келісім алдық. Қазір таңда
су құю нүктесі дайындық үстінде 1 маусымға ашамыз деп отырмыз. Жаңа айтып отырған тұрғындар енді жаз басталғаннан кейін құрылыс бастайды. Басқа да шаруашылықтары бар, жан жақта мал ауылдары бар, егін шаруашылықтары бар. Соның бәріне қажетті суын сол жерден алуына болады. Бірақ енді осы мәселенің алдын алып, біздер осы егін шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерге былтырғы жағдайды зерделеп отырып, барлығына ескерту хаттарын бердік. Биылғы жағдайды ескеруді сұрап, егер жаңағыдай шығынға ұшырап қалмау үшін егіннің де шығыны көп қой енді. Су болмай қалып, бір-бірімізді кінәлап жүрмейік деп оларға ескертулердің берілген кезінде. Енді қалған қажет суды сол жерден алуға мүмкіндік бар 1 маусымнан бастап. Енді мәселені шешу үшін білуімше Мұнайлыдағы Баянды ауылында да зауыттағы бір құрылыс салу жоспарда бар сияқты. Жаңа айтып кеттім ғой. Негізі су тұщыту мембранасы ол жерде тәулігіне 1000 метр куб су тұщытатын мүмкіндігіміз бар. Ақтау құйылыс су қорының бойынан алып отырмыз. Одан бөлек қосымша тағы да 3000 тәулігіне метр куб су тұщытуға, сонда барлығы 4000 болады. Егер оны толығымен іске қосатын болсақ, біздің жоспарымыз негізі осы 15 маусымға дейін қосу. Қазір Баянды сол суды тұщытып өздері ішіп отыр, ауыл. Онына Каспий су тұщыту зауытынан оған су беруді тоқтаттық. Өзінің тұщытқан суын өздері ішіп отыр. Енді жаңа су көлемін тұщыту мәселесі көбейетін болса, қосымша Дәулет ауылы мен Маңғыстау 5 жоқ ауылында соған қосуға мүмкіндігіміз бар. Яғни олардан үнемделген су жаңа басқа ауылдарға берілетін болады. Енді қосымша КЖС тарапынан 500 куб текше метр су алып отыр екенсіздер. Енді жаңа өзіңіз айтқандай 20 су таситын көлік келді деп отырсыз ғой. Енді көліктер саны ұлғайғанымен мәселе жайлап біртіндеп шешімін тауып келе жатыр ма тұрғындар тарапынан? Жаңа айттым, осыған дейін бізде осыған дейін өзіміздің Маңғыстау жылу дейтін мекемеміз бар, осы сумен қамту айналысатын мекеме. Өздерінің 20 водовозы бөлек ауылдың жеке тасымалдаушыларынан тағы да 20 водовоз, 40 водовозбен жұмыс жасап келген. Кейде көбейеді, кейде азаяды, жеке кәсіпкерлер 50-ге дейін барады. Біз қосымша тағы 20 водовоз қосып отырмыз. Сонда бізде қазір 70-80 водовоз бар. Желіде жүрген. Жаңа айтқандай, барлық тапсырыстар бір күннің ішінде, әрі кеткенде 2 күннің ішінде үлгеріп құйып тұрмыз. Қазіргі таңда, бүгінгі таңда. Алдағы уақыттың жоспарына біздің енді есебіміз сол, осы мына нағыз 40 күн шілде келген кезде соған дайын болайық деп осы 20 водовозды алдыртқанбыз. Егер ондай мәселе туындамайды деп ойлаймыз, біз қазіргі есебіміз бойынша 3 күннен аспайды біздің тапсырыс беруші. Тұрғындарға да айтып отырық, сіздер бір апта алдын ала есептеңіздер. Енді құдықтың суы көрініп тұр ғой. Бір апта алдын ала жүріп отырсаңыздар, ешқандай мәселе болмайды деп. Жақсы. Енді Мұрат мырза, өзіңіз енді көп жылғы осы салада еңбегіңіз бар, әлде қызмет етіп келесіз ғой. Тақырып енді бұл су мәселесі, су тапшылығын қашан жоямыз деген сауал. Маман ретінде бір пікіріңіз керек болып тұр осы жерде. Енді бұған дейін судан таршылық көрмеген ақтаулықтар биылдан бастап енді кестемен алып жатыр. Енді алдағы маусым айына дейін деп жоспарланып отыр ғой. Енді ол да белгісіз. Енді 15 маусым көреміз, күтеміз. Қалай ойлайсыз, енді қайткенде бұл су мәселесін мүлдем тоқтатуға болады? Бәлкім тұрғындардың тарапынан бір кемшін тұс бар шығар. Ысырап деген бар. Енді мына су тұщыту зауытының су тұщытуды көлемін көбейтсе біріншіден. Екіншіден, болашақта тағы осы Ақтауға су тұщыту зауытын қаралса, сонда жойылады деп ойлаймын. Мен өзім жеке ойым. Тек қана зауыт салу мәселесімен ғана шеше аламыз ғой, көлемін, судың тұщыту судың көлемін көбейту керек. Сонда шешіледі бұл. Жақсы, енді көріп отырған ақтаулықтарға айтар кеңесіңіз болса. Не айтамыз? Енді қазір енді өзіңіз айтқандай, таңғы 6 мен 11, кешкі 6 мен түнгі 11-дің аралығына қысым көбейеді. Ол уақыттан бөлек қысым төмен түседі деп отырсыз ғой. Енді сол уақытта не істеу керек? Тұрғындарға айтарым, суды біздің кестеге сәйкес, Берік мырза айтып кеткенде, үйде біреу болады, біреу болмайды.
соған түсіністік таныту қарап, керек, иә. соны уақытында суды жинап алу керек үйде. Қазіргі таңда бірінші бір не. Енді басқа оларға. Енді тұрғындар тарапынан жаңағыдай техникалық суда ешқандай мәселе жоқ деп отырсыз, иә? Мәселе жоқ техникалық суда. Ыстық суы, салқын суы уақытылы жеткізіліп отыр ғой қазіргі күні. Уақытылы жеткізіліп отыр. Но ыстық су қазір қысқа дайындық жұмыстары алдында гидравликалық сынақтан өткіздік. Қазір құбырларды жөндеу жұмыстары жүріп жатыр, қысқа дайындық жұмыстары. Сосын кейбір тұрғындардың шағымы, мысалға айтып өткендей, бізге су салқын болып келіп тұр дейді. Қазір біз Маектен келіп тұрған суды бір трубамен береміз. Оған айтады, бір трубамен береді, мысалы. Жоғарғы зона, төменгі микрорайондарға, 6-шы микрорайондарға суды обраткамен дейді береді, жоғарыдағылар подача етіп береді. 2 труба ғой, енді келіп кететін. Қазір циркуляция жоқ, сондықтан үйлерге суық су келіп тұр. Бұлар суық суды ыстық су емес, суық болып келіп тұр ғой. Қазір жөндеу жұмыстар жүріп жатқан себебі сол. Суық су болып келіп жатқан. Қазір циркуляцияда жоқ Маекпен. Жақсы. 32.000 текше метр суды қажет ететін. Енді Жаңаөзеннің алдағы жоспары қандай, Берік мырза? Тек қана зауыт салу мәселесімен шектелмей, өзге де жүйелі жоспарлар бар шығар, бөліссеңіз. Бізде 32.000 ол қазіргі жоспар, ал керегі 40-42 мың. Тұрғындарымызға дұрыс түсінбей қалмасын. Жоспар әрине бар. Жоспарсыз жергілікті билік болмайды. Бірақ негізгі судың проблемасын шешетін жаңа айтып өттік, ол Тоқмақ жерінен салынатын су тұщыту зауытының құрылысы. Енді ол зауыт салынып, су қалаға келгенмен де оны сақтайтын жер керек. Оны тұрғындарға, тұтынушыға дейін тарататын су желісі керек, жарамды. Біздің мына су тазарту имаратының келген суды жинақтайтын, тазалайтын, суды сақтау сыйымдылығы 70 000 текше метрді құрайды. Яғни біздің 70 000 текше метр су сақтайтын техникалық әлеуетіміз бар. Бұл осы бұрындары 30 000 болған, кейін Жаңаөзен қаласының кешенді дамыту жоспары аясында қаражат бөлініп, қосымша 40 000 су сақтайтын резервуарлар салынып пайдалануға берілді. Қазіргі уақытта біздің қаламыз үшін жеткілікті. Енді екінші сақталған суды, қазір біз енді Еділ өзенінің суын, жаңа жерасты артезиан суын пайдаланып отыр деп отырмыз. Жерасты сулар ол таза күйінде келеді. Оларды бір тазалау, обработка жасауға, өңдеуге ешқандай қажеттілік жоқ. Келген күйінде тұтынушыға ішуге беруге болады. Ал Еділ өзенінің суы ол енді даланың Ағыс өзені және 1000 шақырым жерден ескі темір құбырмен келетін болғандықтан ол тазалауды қажет етеді. Сол үшін бізде мына Өзен Инвест кәсіпорнының теңгерімінде жаңа су тазарту имаратының ішінде француздық Дегремон деген маркалы 2 су тазарту қондырғысы бар. Бұлардың да әлеуеті толық бізге келген суды тазалауға жетеді. Яғни бұл жағынан бізде проблема жоқ. Бір қондырғының қуаты тәулігіне 34 000 текше метр суды тазалай алады. Келесі енді цепочка ол тазаланған, дайындалған суды тұрғындарға жеткізетін құбырлар жүйесі. Жаңа айтып өттім, 715 шақырым құбырлар жүйесі бар, ауыз су құбырының. Ол енді ішінде тозған құбырлар жүйесі бар. Оған енді біздің арнайы дайындап қойған жобалық сметалық құжаттарымыз бар. Өзен Инвест кәсіпорнының инвест жобалары бар, тарифінің аясында жасайтын. Осы жұмыстар арқылы біз құбырларымызды ауыстырып, жаңалап, керек жерлер диаметрлерін үлкейтіп, осы жұмыстарды ұдайы жүргізіп отырамыз. Жақсы. Тұрғындарға айтарыңыз болса? Тұрғындарға айтарым, біздің енді мына күнделікті әлеуметтік желіде сіздерге осы су туралы біз шынайы, актуалды ақпаратты беріп отырамыз. Судың кестесін жариялап отырамыз. Осы кестеге сәйкес суды барынша жинап алуға, тиімді пайдалануға, мүмкіндігінше үнемдеуге біз шақырамыз сіздерді. Жақсы. Монша саунаның не керегі бар? Есепсіз төгіліп жатыр. Ақшасын төлеп келген сумен саудасы жоқ, рахат, кешке тазалайтын кезде де қаншама су төгіледі. Ысырап деп осыны айту керек. Мая гүл келмейді, жаңадан завод салу керек. 5 жұлдызды соңғы салынған
қонақ үйден пайданы зауытқа салу керек дейді бір тұрғын. Енді қалай дегенмен де тұрғындар тарапынан да түсініспеушілік бұған дейін болмады емес болды. Кейбір сауалдарына жауапты да бердік. Тек қана суды үнемдеп күтуден басқа амал жоқ. Ақтау қаласы бойынша енді 15 маусымда жөндеу жұмыстарын аяқтаймыз дейді. Әрі қарай не болатын біздің де бақылауымызда болады. Енді Бейсен мырза, ауданның тұрғындарына айтарыңыз болса өзіңіздің. Біз күнделікті таңертең ауданға келген судың көлемін және ауылдарға бөлінген судың көлемін әлеуметтік желіден, оның ішінде мына аудан әкімдігінің ресми парақшалары бар, Facebook, Instagramда, содан шығарып отырмыз. Ауданға қанша су келді және қай ауылға олар қалай бөлінді. Яғни ауыл тұрғындар өздері көре алады, өзінің ауылына қанша су келгенін. Барлық тұрғындарда график бар, қай уақытта су келетіні, сағат нешеден нешеге дейін. Тұрғындар яғни қамсыз емес, барлығы да білет. Келген судың көлемін есептеп және судың берілетін уақытын есептеп, керек суын жаңа айтып отқан 3 сағаттан 4 сағатқа дейін береміз біздер. Сол кезде пайдаланып толтырып алуына болады. Одан бөлек жаңа айтып отырған кез келген уақытта тасымалмен жеткізіп беруге дайынбыз. Бірақ жаңа айтып отқан бұл таза ауыз суға арналған. Ауыз су күнделікті тұтынуға, үйдегі ауыз суға арналған. Сондықтан барлығымыздың да сол айтарымыз, ойымыз бір, суды үнемдеп пайдаланса екен. Судың да сұрауы бар деген осы. Жақсы. Мұрат мырза, алып қосарыңыз болса, КЖС-ның алға қойған мақсат, міндет, жоспарлар қандай болады? Су мәселесінде. Су мәселесінде су мәселесінде жаңа қазір біз маек суды беретін көзі көбейсе, біз халыққа жеткіземіз деп. Жеткізуге дайынбыз дейсіз ғой. Жеткізуге дайынбыз біз. Жеткізуде мәселе болмайды деп сендіресіз. Жеткізуде мәселе болмайды. Судың көзі жетсе, бізде жеткізуде мәселе болмайды деп. Иә, барлығымыздың да ортақ тілегіміз сол. Су қорының көбеюі. Иә, дұрыс. Үлкен рахмет дейміз. Сәттілік. Студиямызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Жұмыстарыңызға сәттілік тағы да. Қадірлі телекөрермендер, Мәміле хабарының кезекті санын осымен аяқтаймыз. Келесі эфирде жүздескенше аман болыңыз.